туризм саласында жұмыс істейтін компанияларға кедендік және салық жеңілдіктері берілуі мүмкін. Бұл туралы мәжілісте өткен дөңгелек үстел барысында айтылды. Төменгі палата төрағасы Нұрлан Нығматулин туризм саласын елдегі экономикалық өсімнің негізгі драйверіне айналдыру керек деді. Қазір үкімет ұсынып отырған заң жобасында саланы дамытудың нақты жолдары көрсетілмеген. Бүгінгі жиында туристік қауымдастық өкілдері, сарапшылар мен мемлекеттік органдардың ұсыныстары тыңдалды. Соның қорытындысы бойынша депутаттар жаңа заң жобасына толықтырулар енгізуі мүмкін. Бұл Қазақстанның туризмінің дамуында ең бірінші рет болып жатқан жағдай. Шында да бизнесті естіп, естуші құлақ бар екен, тыңдаушы жаңағы мемлекеттік қызметкерлер бар екен, өте қуантады.